bolamыз. 686 эсепте бірінші эсебінде өтірді елемей 14-ті 7-ге бөлсек 2 шығады. Өтірдегі сан бізде бір сан, сондықтан оңнан солға қарай бірлет жылжимыз. Сонда 0,2 болады. 25-ті 5-ке бөлсек екіншісіне 5, өтірден кейін бір сан қалдырамыз. Алдына 0,5 береміз. Үшіншісінде дәл солай 27-ні 9-ға бөлсек 3, өтірден кейін бір сан, алдына 0 береміз. Төртінші эсепте 42-ні 7-ге бөлсек 6, өтірден кейін бір сан, сондықтан алдына 0 түсіреміз. Бесіншісінде 15-ті 3-ке бөліп аламыз 5, өтірден кейін бізде 2 сан, сондықтан оңнан солға қарай 2 рет жылжимыз. Бос орындарға 0 береміз, бүтіні 0-ге тең болады. Алтыншы эсепте 24-ті 8-ге бөлсек 3, 2 рет жылжимыз, сонда өтірден кейін 2 сан қалдыруымыз керек. 36-ны 4-ке бөлсек 9, 0, өтір, алдына 0,5 болады. 48-ді 6-ға бөлсек 8, 2 сан қалдырамыз өтірден кейін. 63-ті 9-ға бөлсек дәл солай 7, өтірден кейін 2 сан қалдырамыз, бүтіні 0 болады. 10-шы эсепте 102-ні 2-ге бөлсек бізде 51 шығады. Бізде өтірден кейін бір сан, сондықтан бір сан қалдырамыз. 333-ті 3-ке бөлсек 111, өтірден кейін бір сан қалдырамыз. 448-ді 2-ге бөлсек 224, өтірден кейін бір сан қалдырсақ 22,4 шығады. 13-ші эсепте 1845-ті 15-ке бөлсек 123, өтірден кейін 2 сан қалдырамыз. 8715-ті 21-ге бөлсек 415, өтірден кейін 3 сан қалдырамыз, бүтіні 0-ге тең. 15-ші эсепте 6752-ні 32-ге бөлгенде 211, өтірден 2 сан қалдырсақ 2,11 шығады. 16-ші эсепте сандарды бөлген кезде бізде 12, өтірден кейін 3 сан, сондықтан 0 жалғаймыз, одан бүтінін 0 береміз. 17-ші эсепте бізде сандарды бөлген кезде өтірді елемей бөлген кезде 13, өтірден 3 сан, бүтіні 0-ге тең болады. 18-ші эсепте дәл солай бөлген кезде 12 шыққан, демек бізде өтірден 3 сан қалдырамыз, бүтіні 0-ге тең болады. 687-ші эсепте жай бөлшекті ондық бөлшекке айналдыру керек. Білесіңдер, алымын бөліміне бөлеміз. 41-ді 20-ға бағандап бөліп алайық. Екіден береміз, 20-ны 2-ге өтсек 40, 41-ден 40-ты азайтсақ 1, 1-ге 20 жетпейді, өтір түсіреміз, 2 0 түсіреміз, 2 сан 1-де түссе 0 береміз, 20-ны 5-ке көбейткенде 100 шығады. Сонда бұл есептің жауабы 2,100-ден 5 ондық бөлшегіне тең. Екінші есеп бізде 63-ті 40-қа бөлеміз. Бағандап бөліп алайық. 40-қа 1-ден береміз. 63-тен 40-ты алсақ 23 шығады. 23-ке жетпейді, өтір түсіреміз, 23-ке 0 береміз. 40-ты 5-ке көбейтсек 200, 30 шығады азайтудан. 1 0 береміз, 7-ден береміз. 40-ты 7-ге көбейтсек 280, 300-ден азайтсақ 20 түседі. 20-ға 1 0 береміз, сонда 5-тен береміз. 40-ты 5-ке көбейтсек 200 саны шығады. Екінші есептің жауабы сонда 1,575 ондық бөлшегіне тең болады. Үшінші есепте бізде 23 бөлінген 25 деп аламыз. 23-ті 25-ке бағандап бөліп алайық. 23-тің үстінде 25 жоқ, сондықтан 0,5 деп аламыз. 23-ке 0 тіркейміз. Бізде 9-дан береміз. 9 жерде 5 45, 4 ойда, 9 жерде 18, ойдағы мен 22. Азайтқанда 10-нан 5-ті аламыз 5, 1 0 береміз. 25-ті 2-ге көбейтсек 50 болады. Үшінші есептің жауабы сонда 0,100-ден 92 ондық бөлшегіне тең болады. Төртінші есепте 101-ден 100-да бөлеміз.
Багындап бөлген кезде бізде 101 бөлінген 100. 101'дің ішінде бірлет бар 100, сондықтан бірден береміз. 101'ден 100'ді алсақ 1 жетпейді, 2 0 түсіретін боламыз. 2 сан 1'дей түссе 0 береміз өтірден кейін, және бірден береміз. Сонда 4-ші есептің жауабы 1/100-ден 1 бөлшегіне тең. 5-ші есепте 17-ні 50-ге бөлеміз. 17'ның ішінде 50 жоқ, сондықтан 0 деп аламыз. Және де 17-ге 1 0 береміз. 50-ді 3-ке көбейтейік, 150 шығады. 70-тен 50 алынады, 20. 20-ға 1 0 береміз, 4-тен берсек 200 шығады. Демек, біздің 5-ші есептің жауабы 0,134-ге тең. 6-ші есепте бізде 31-ді 50-ге бөлеміз. Білесіңдер, 31-дің ішінде 50 жоқ, сондықтан 0 деп аламыз. 31-ге 0 тіркейміз. 6-дан берсек 300 шығады. Азайтудан 10 шығады. 10-ға 1 0 береміз. 50-ді сонда 2-ге көбейткенде 100 шығады екен. 6-ші есептің жауабы сонда 0,162 бөлшегіне тең болады. 7-ші есепте бізде аралас сан, демек 3 деп қоямыз. Және айтып кеткеніміздей алымын бөліміне бөлеміз. 2 жетпейді, 0 береміз. 2-ге 4-тен берсек 20 шығады. Сонда бізде 0 емес, сонда 3,4 жауабы болады. 8-ші есепте де дәл солай 5 деп қоямыз, бірақ 3-ті 8-ге бөліп аламыз. 0,3-ке 0 береміз. 3 8 24, 30-дан 24 алсақ 6, 0 береміз. 60-ға 7 8 56, азайтқанда 4 шығады, 1 0 берсек 40, 5 8 40 шығады. Сонда бұл есептің жауабы 5,375 саны. 9-ші есепте 6 деп қоямыз да алымын бөліміне бөліп алайық. 0,1 0 береміз. 4 2 8, алғанда 2 шығады. 1 0 жалғаймыз. 5-тен береміз. 20-дан 20 алғанда 0 шығады екен. Сонда 6,125 бөлшегі шығады. 10-ші есепте 11 деп жазып алайық. Қалған бөлшегін сосын қасына әкеп қоямыз. 4-тің жанына 1 0 береміз. 1-ден берсек 40-тан 25-ті аламыз. 15 шығады. 1 0 береміз. 25-ті 6-ға көбейткенде бізде 150 санын алуға болады. Демек, 10-ші есептің жауабы 11,116-ға тең. 688-ші есепте Марат ойлаған санын x деп аламыз. Ол ойлаған санын 79-тың 129-ға кемітті десе азайту деп аламыз. Сосын айырымның мәнін 4 есе арттырса, осы шыққан санды 4-ке көбейтті деген сөз. 6,184 шығады екен. Жақшаның ішін сол жаққа қалдырамыз. Оң жақта сонда 6,184 бөлу 4 деп аламыз. Сол жағын өзін жазып қояйық. Тең 684 бөлінген 4 деп бағандап алайық. Өтірделемей. 1-ден береміз. 6-дан 4 алсақ 2, 8 түседі. 7-ден берсек 28, 0, 4-ті түсіреміз. Және 1-ден береміз. Сонда 171 санын жазып алайық. Өтірден кейміз сонда 2 сан қалдырамыз. Сонда 1,171 болады.
Осы 1,71-ді енді қосамыз 79,29-ға. Бағандап қосып алайық. Үлкен сан бірінші жазылады. Қосу кезінде білесіңдер, өтірмен түседі. 9-ға 1-ді қоссақ 11 ойда, 7-ге 2-ні қоссақ ойдағы мен 10. Жауабы сонда 81 шығады екен. Марат 81 санын ойлаған болды. Достар, видеоны аса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.